Так, стоп, видеоны до конца көр, себебі басқа лэшмейкерлардың ақшаға сататын курсын мен сіздерге тегін беретін боламын, себебі менің 7 жылдық опытым бар. Сәлем, менің есімім Жұлдыз, жасым 22-де. Осы 7 жыл бойы жинаған құнды ақпараттарды мен сіздерге тегін беретін боламын, себебі басқа лэшмейкерлар бұл курсты сатып жатса, мен сіздерге только тегін беремін барлығын. Ол үшін сіздер маған подписаться етіңіздер және де лайк басып, колокольчикті басып, мені қолдап, комментарий жазып отырсаңыздар болғаны. Көп клиенттің проблемасы: көзім кішкентай, қандай эффект қолданам? Ондай жағдайда біз кукольный эффектті қолданамыз. Мына видеода өздеріңіз көріп тұрғандай, көзі өте кішкентай. Мен бұл қызға кукольный эффект қолданғанмын. Длинасы цешка, цешка изгибі, длинасы где-то 9-дан 13-ке дейін қолданғам. Получается, ортасы ұзын, екі жаны қысқа болады. Сондай вариантты біз кукольный эффект деп айтамыз. Кукольный эффектте мен қолданған материалдарда, міне, 9 С, 0 десятка толщинасы, сол сияқты 10 С, 11 С, 12 С және 13 С. Және мен қолданатын клей ол Ромео 0,3 аламын жаздың күндері. Және де осындай скотч силиконовый қолданамын. И мен қолданатын пинцет ол Ветус. Және бізге расческа керек и колечко обязательно керек. Видео сіздерге ұнаған болса, мені қолдап отыруларыңызды сұраймын, себебі сіздердің қолдауларыңызбен мен бұдан да күшті ақпараттар салып отырамын. Маған подписаться етіп, комментарий жазып, не білгілеріңіз келеді, комментарийға жазып өтсеңіздер болады. Лайк басып, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар.